таң, менің сүйікті көрермендерім. Сіздердің алдарыңызда әдеттегі дей, сіздерге сергектікті сыйлайтын «Сергек жүр» бағдарламасы. Және де сіздердің жеке жаттықтырушыларыңыз мен, Диана Ахметова. Ал бүгін бізде қонақта жұлдызды қонақ, сазгер, әнші Ілияс Байбосынов. Қош келдіңіз, Ілияс, қайырлы таң. Қош көрдік, қайырлы таң. Өте тамаша. Өте тамаша. Сіз бүгін ұйқыңызды қандырып келген секілдісі, е? Иә. Себебі көңіл күйіңіз жақсы. Біз бағдарламаның басында әңгімелесіп, дудуман қойып, маған бірақ та айтты: «Диана, сен мені үйретіп қойш, қандай жаттығулар жасайсың?» Ондай болмайды, мен үйретпеймін. Барлығын жаттығу барысында көрсететін боламын. Сонымен, Ілияс, сіз өзіңіз күні бойы сергек жүру үшін не істейсіз? Мен әдетте ұйқыдан тұрған кезде жаңағы өзім 10 минут арнаймын, жаңағы дене қыздыру. Иә. Бастан бастап аяққа дейін жаңағы қыздырып, жаңағы организмді ояту үшін. Яғни қан айналымы жақсару үшін өзіңіз таңертең тұрып алып, 10 минут уақытыңызды сергектікке бөлесіз, иә? Тамаша. Онда Ілияс бүгін жаттығу жасап алғанға ұқсайды, бірақ та менімен бірге тағы қинайтын боламын. Біз онда жаттығуымызды бастаймыз. Ал енді денемізді қыздыруды бастайық, себебі көрермендердің барлығы қазір мені күтіп отыр. Сондықтан да бірінші жаттығуымыз біздің, яғни көңілді секіру деп аталады. Бұл секірген кезде біздің бүкіл денеміздегі бұлшықеттердің барлығы жұмыс жасап, сіңірлеріміз созылып, яғни қан айналымы жақсара түседі. Сонымен осы жаттығуды көрсетердің алдында сізге бір сұрақ. Бізге келген жұлдыздардың барлығы, яғни түнімен жұмыс істейді ғой. Түнімен жұмыс істеп, сосын бір апта бұрын біз оларға звондап хабарласып қойып айтамыз: «Біздің бағдарламаға келесі таңғы 10-да басталады». Иә, келем, бірақ немқұрайлы қарап біздің бағдарламаға келмей қалады. Сіз сондай өзіңіздің әріптестеріңізге қалай қарайсыз? Сіз сондай әріптестердің қатарына жатасыз ба, сондай жұлдыздардың? Жаттығымызды бастайық, қазір жауап беріңіз. Яғни қолымыз қайшы тектес, өзіміз бұрын кішкентай кезімізде қайшы ұстап едік қой, сол қайшыны жоғарыға апарамыз. Кеттік. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ілияс, енді сіз жаттығу жасап жатып, өзіңіздің жауабыңыздан мен ондай әншілердің қатарына жатпаймын, өйткені жауапкершілікке қатты қарайтын адаммын. Жауапкершілік бар жерде жұмыс жақсы болады. Сіз әрдайым сонда алдын ала келіп аласыз ба 15 минут бұрын барлық бағдарламаға? Иә, енді барынша қалмауға тұрсам, болмағанда тура уақытында. Аха. Тамаша. Жаттығуымызды аяқтадық. Бұл бидің қимылдарына ұқсас болып келеді. Бірақта қолды соғумен жоғарға көтеріп. 1, 2, 3, 4, 5. Ортаға келіп секіреміз. Ұқтыңыз ғой, міне мына жатқан біздің паласымыздың екі шетіне. Жарадыңыз. Келі жаттығымызға ұсаңыз. Ілияс, енді сәл демалып алып, екеміз соңында секіруін секіріп алдық, денемізді қыздырдық. Енді сәлірек жаттығу бастамас бұрын денемізді созып алайық, яғни сіңірлерімізді созамыз. Кеттік, аяғымызды алдыға созып, бір аяғымызды өзімізге тартып, құшақтаймыз. Санаймыз 10-ға дейін. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Өзіңізде творчествоңызда қандай жаңалықтар болып жатыр? Жаңа әндер жазып жатырмын. Жаңа бейнебаян шығатын жерде. Өзіңіз негізінде бейнебаяндарыңызда сұлу қыздарды, әдемі бір керемет көліктерді жақсы көресіз, иә? Байқап қалған. Ал енді келесі бейнебаяныңыз қандай болады? Енді бұл патриоттық ән, Қазақстан деген. Тәуелсіздіктің 25 жылдығына. Шахизада әпкеміз екеуміз дуэт орындадық бірге. Бұйыртса дайын болады. Өзіңіздің жеке концертіңізді беретін ойыңыз жоқ па? Ойым бар. Қашан? Қазанда. Қазан айында? Міне кел қалыпты, осының бәрі жаңалық, не қылған үндемей отырсыз? Айтпай маған жаңалықтарыңызды. Ілияс, енді біз осы жаттығуларды істеп жатырмыз ғой. Өзіңіз күнделікті 10 минут уақытыңды бөлемін дейсіз. Қаншалықты сенесіз осы жаттығулардың күні бойы бізге сергектікті сыйлайтынына?
енді жаңағы қан айналымы жақсы болады, ұйқыңнан жаңағы ұйқың ашылады. Күнделікті жаңағы сергек жүруіңе себеп болады. Ал егер де денең қимылдамаса, білесің ғой, адам ұйқыдамай, ұйқыдан тұра салып, шай іше салып, көлігіңе отырып кете берсең, сен күні бойы солай жүресің. Иә, ұйқың келіп, күні бойы жаңағы маужырап жүресің. Тамаша. Ал енді сізге тағы бір сұрақ. Диананың жеке сұрағы. Қазір менің бағдарламамнан кейін не істейсіз? Қандай ой бар? Бізде енді график жоқ қой. Малдас құрғандай отырып, екі аяғымыздың шетінен басамыз. Баса алмайсыз ба? Бізде кезінде тренерларымыз гимнастикада үстіне отырып алатын. Білесіздер ма? Осы екі аяқты осылай қойып, үстіне отырады. Баяғыда бас үшін... Қиын ба? Басылмайды, қасып қаламын. Қатып қалған жарайды, Ілияс, сізді көп қинамайын, бірақ та қаншалықты созылас, соншалықты созыңыз. Яғни, тағы сұрағымызға оралайық. Сонымен жұлдыздың бір күні қалай өтеді? Бұл жақтан шыққан екен кездесуім бар. Сосын жаңағы радиоларға әндерді жіберу керек почтадан электрондық. Аха. Сосын бір шай ішіп алып. Шайды қайдан ішесіз? Шайды үйден ішесіз бе? Көбінесе көшеден ішемін. Көбінесе көшеден ішеді, барлық көшеден ішкен жақсы көреді. Көшеден ішкен шай тәттірек болады ғой, деймін. Жоқ, үйде жақсы негізі. Үйде енді асықпай іш жаққа шықпайтын болсам үйде ішемін. Асықпай қайнатып қойып, қызартып кәдімгі. Ал кешкісін не істейсіздер? Маған қызық осы. Жұлдыздар кешкісін немен айналысады? Кешке студияда ғой. Енді бір апта бойы студияда отырмайтын шығарсыз, енді қыдырасыз ғой. Біреудің жаққа шақырса, соған қонаққа барасыз дегендей. Иә, солай ғой. Көбінде енді тойға барамыз. Аптасына неше рет тойға барасыз? Енді аптаның соңы жұмадан басталады, иә, жұма, сенбі, жексенбі. Иә, жексенбіге дейін той ғой. Енді келесі қиын жаттығуларға көшеміз. Планка, қолымызды көтереміз, сосын дізеге тұрып, отжимание істейміз. Отжимание. Тұрып, секіреміз. Кеттік па? Планкада тұрып, қолымызды көтеріп, тағы да бір рет көрсетейін, қараңыздар. Бір, екі, үш, төрт. Тұрамыз, аяғымызға тұрып, отжимание істейміз. Яғни тағы үш рет орнымыздан тұрып, секіреміз. Онда мен бірінші жаттығуды қадағалап тұрайын, сіз өзіңіз істеңіз. Көрейік. Бір. Қолымыз жоғары көтереміз. Екі. Тағы да тұрамыз. Үш. Төрт. Тамаша. Енді дізеге. Серпіліс жасаймыз, яғни отжимание. Дземен жасаймыз ғой? Иә, дземен. Төрт. Тұрамыз. Секіріп тұру керек. Бес. Міне, осы да. Бар мәселе осы да тұрып секіру. Бірақ та бұл жаттығуды біз тездете, үдете түсу керекпіз. Дайынсыз ғой? Дайын. Жаттап алдыңыз, иә? Яғни бұл армиядағыдай. Кеттік. Келесі жаттығуымызға көшеміз, көрермендер. Қолымызды төбемізге қойып, жоғарыға тартыламыз. Бір. Екі. Асықпай істеу керек, асықпай. Онда бұлшықеттеріміздің барлығы жұмыс істеп, және бұлшықеттеріміздің әрбіреуі өз жадына сақтап қалады осы жаттығуды. Ілияс, енді сізге бір сұрақ. Сіз өзіңіз өмірде семірумен күресесіз бе, әлде арықтаумен күресесіз бе? Жоқ, ондай не жоқ менде, ондай күресу. Бір қалыптысыз ба сонда? Иә. А спортпен айналыспайсыз? Бір фитнесқа барып дегендей? Жоқ, енді барайын деп отырмын. Енді барайын деп жатырсыз. Тамаша, онда табиғатыңыздан сымбатыңызға көңіліңіз толады екен ғой. Жоқ, енді тағы да толмайтын жерлер бар. Сонымен жұмыс істеу керек болып жатыр. Сол жерлерді толтыру керек дейсіз ғой. Тамаша. Кеттік, келесі жаттығу. Бізде қолымызды алдымызға қойып, екі жаққа бұрыламыз. Оң жаққа, сол жаққа, оң жаққа, сол жаққа, оң жаққа, сол жаққа, оң жаққа, сол жаққа. Кеттік, тезірек. Үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Тамаша. Соңғы жаттығуымыз, яғни ол қолымызды алып
бір бокс секілді. Үхым. Бокс секілді осы қолдың бұлшық еттерін, яғни бицепсіді өсіру үшін іштен ұрамыз. Бір, ек, үш, төрт, бір, ек, үш, төрт, бір, ек, үш, төрт, бір, ек, үш, төрт. Осымен Диананың жасаған жаттығулары сіз үшін, көрермендер үшін аяқталды, бірақ та бізге келген әр бір жұлдызды қонақ спорттағы үй аясында істелінетін өзінің қыр-сырымен бөлісіп жатады. Кезек сізде, Ильяс. Дайынсыз ба? Дайын. Үйде күнделікті жасайтын жаттығуларыңыз. Күнделікті жасайтын жаттығуларыңызбен көрермендермен бөлісіп, ақыл кеңестеріңізді айтып жіберсеңіз. Негізі мен жасайтын нем жаңағы мойын, жауырын, жаңағы бел, аяқ деген сияқты. Қимылдамайтын жерлерге. Мысалға біз мойынымызды көбінесе дұрыс жаттықтырмаймыз. Жаттығудың маңызы өте зор, себебі түні бойы ұйықтаған кезде мойнымызға жиналып қалған қанның барлығы жүгіреді. Және қан айналымы жақсаратын болады басымызда. Және сіздердің ойлау қабілеттеріңіз сонымен қатар жақсарады. Жауырын көбінесе біздің жауырымыз ашып жатады ғой. Соған мысалға біз жүргенде жүрмейміз ғой. Сон 1 2 3 4 Сізден өтіп өтеміз де аяқ. Жеге жасамаймыз, аяқта кетеміз. Көп қимылдайтын жерлер ғой, бұл жерлер қыздырсаң, жаңағы не болмайды, трамба болмайды. Аяқтың енді жеге де жасайтын жаттығулар бар ғой. Мысалға мына. Иә, олар. Ішке, сыртқа, ішке, сыртқа. Сонымен болды ма, Ильяс? Сонымен болды. Енді бәріміз жасаймыз ғой мынау. Тамаша, Ильяс, рахмет сізге маған қонақ болып, өз уақытыңызды бөліп, сергек жүруге көмектесіп менің көрермендеріме. Сіздерге рахмет. Менің ойымша сіз бүгін күні бойы сергек жүріп, шайыңыз жақсы өтетін секілді. Рахмет сізге үлкен бағдарламаға келіп, уақытыңызды бөлгеніңізге, сізге творчестволық табыстар тілейміз. Сіздерге рахмет. Күндеріңіз сәтті өтсін.